Облыстық басқармалардың башылары депутаттардың талқылауына 2023-2025 жылдарға жоспарланған шығыстарды ұсынды. Облыстық білім, дін істері, мәдениет, мұрағаттар мен құжаттама, тілдерді дамыту және еңбек инспекциясы басқармаларының башылары жұмыс тобының және облыстық мәслихаттың әлеуметтік мәдени даму, заңдылық, құқықтық тәртіп және жұртшылық пен жұмыс жөніндегі тұрақты комиссиясының бірлескен отырысында бюджеттік шығыстар туралы өз баяндамаларын ұсынды. Аманат партиясының депутаты Сұлпан Шынтасованың төрағалығымен өткен отырысқа облыстық мәслихаттың депутаттары, жұмыс тобына кірген қоғамдық кеңестің төрағалары, облыстық басқармалардың басшылары қатысты. Мәселен, облыстық басқармалардың басшылары ұсынған ақпараттан көрініп тұрғандай, білім беру саласына 2023-2025 жылдарға арналған бюджет шығыстары 608,7 миллиард теңгені, тілдерді дамыту басқармасы 375,1 миллион теңгені, еңбек инспекциясы басқармасы 382,3 миллион теңгені, мәдениет басқармасы 14,2 миллиард теңгені құрайды. Барлық ақпаратты жан-жақты талқылап, баяндамашыларға бірқатар сұрақтар қойып, депутаттар тиісті қаулы қабылдады. Ақтөбе облысы мәслихатының баспасөз қызметі.